Қайырлы күн! Қалдарыңыз қалай сіздерге? Бүгін парфюмдармен таныстырғым келіп отыр. Өте стойкий, өте иістері әдемі парфюмдар. Мына жерде тек жартысын ғана қойып отырмын, тағы да көрсететін боламын келесі видеоларда. Бұлардың барлығына керемет скидка болады, қазір қарап отырыңыздар. Мына жерде 29 400 теңге, 30 мыңның парфюмінің иісі өте стойкий, 4-5 күн бойы денеңізде тұрады. Бұлар скидкамен қазір тек қана 21 мыңға беріп жатырмын. Ретро, сол бағада ұрылады, үстіне процент қосылмайды. Осы 21 мыңға скидка бағамен беремін. Мына жерде Love Potion Cherry, Tom Ford бар ғой, соны мына 12 мыңға скидкамен беріп жатырмын. Бұлар өзі 21 мыңнан сатылған. Мынандай түрі де бар, басқа түрі де тоже, иіскеп келіп көрсеңіздер болады. Мына жерде 29 990 теңгенің мынау Giordani Goldтың өте күшті парфюмі. Иісі деген енді прям стойкий, 4-5 күн бойы денеңізде тұрады. Сеуіп қойсаңыз, кетпей тұрады, прям киімдеріңізден кетпей тұрады. Осы парфюм бүгінгі 29 900 теңгенің орнына бүгін, тек қана бүгін скидкамен 21 мыңға беріп жатырмын. Мен негізі 25 мыңнан түспей сатқанмын осыны. Скидканың өзінде 21 мыңнан бүгін келіп алған кісілерге өте күшті скидка болады. Мына жерде Эклаттардың барлығы 14 500, 14 990, 15 мыңнан болған. Бұлардың барлығына 12 мың теңгеден скидка болып жатыр. Мына жердегі Эклат, 12 мың Эклатын 10 мыңға беріп жатырмын. Және де Люсия Аура, новинка түрі Люсияның, 14 500-ден сатылған, тек қана бүгін келіп алған кісілерге 10 мыңға беремін скидкамен алып.